Соғыс жылдары қазақстандық тыл еңбекшілерінің қосқан үлесі қомақты. Қан майданға тек Қарағандыдан 94 вагон азық-түлік жіберілген. Аймаққа 60-тан астам ірі өндіріс ошақтары көшірілді. Ал көмір өндірісі бұрын-соңды болмаған көрсеткішке жетті. Аймақтағы тілшіміз Айнұр Абдиева әңгімелейді. Қарағанды облыстық тарихи өлкетану мұражайындағы Лотан соғыс залы бүгін бүлдіршіндерге толы. Жеңіс күні мерекесі қарсаңында мұнда келушілердің қарасы көп дейді музей мамандары. Қойылған жәдігерлердің арасынан соғыс батырларының суретін майданнан келген хаттарды кездестіруге болады. Сонымен қатар мұнда соғыс жылдары шахтада жұмыс істеп жатқан тыл еңбекшілерінің де бірқатар стендтері көрсетілген. Соғыс басталған жылдары Қарағандыда 19 шахта 3 разрез ашылды. Лавалардың саны 63-тен 158-ге өсті. Осы соғыс жылдарында соғысқа кеткен ерлердің әйелдері, балалар, үлкен қарт адамдар шахтаға түсіп жұмыс істеді. 43 мың адам шахтада жұмыс істесе, соның 12 мыңы әйел адамдар болды. Тылдағы еңбекшілер жоғарыдан берілген жоспарды орындау үшін күні-түні еңбек еткен. Соғыстың бірінші жылы мемлекетке 100 миллион пұт астық тапсырылды. Бұл көрсеткіш 1940 жылмен салыстырғанда 24 миллион пұтқа артық. Колхозшылар мен совхозшылар өз еркімен еңбек күнін таңғы 5-тен кешкі 22:00-ге дейін ұзартқан. Әрбір шаруа 2-3 адамның жұмысын атқарды. Олардың қатарында балалар да бар. Бекет Қабдулов 10 жасынан бері тракторшының көмекшісі болып тылда еңбек еткен. 40 жыл шахтада істедім. Жер астында елімізді көріп қойтып жұмыс істеп 94-84 жасқа келдік, бала шағамыз бар. Еліміз аман, жұртымыз аман. Одан артық бізге не керек? Жыл сайын облыстық тарихи өлкетану мұражайында ұлы жеңіс күніне арналған кешенді көрме ұйымдастырылады. Мұнда сол сұрапыл соғыс жылдары тылдағы азаматтардың шығарған өнімдері көптеп сақталған. Сонымен қатар мұражай алаңында фронт шатырының көрінісі ұсынылған. Қарағанды облысы соғыс жылдары экономикалық өндірістік орталыққа айналды. Ең ірі дегені ол көмір өндірісі. Жалпы Ұлы Отан соғыс жылдары Қарағанды бассейнінен 34 миллион тонна көмір өндірілді. Сонымен қатар орталық Қазақстанға фашистер жаулап алған қалалардан ірі өндіріс ошақтары көшірілді. Соның қатарында елімізге осы күнге дейін танымал Қарағанды компьютері фабрикасы да бар. 1943 жылы неміс басқыншылары қиратқан аудандарды қалыпқа келтіру жұмыстары басталды. Қарағандыдан Тау-кен жабдықтарымен көмір тиелген эшелондар жөнелтілді. Сонымен қатар қалыпқа келтіру жұмыстарына инженер мен техник мамандар жолданған. Жалпы Ұлы Отан соғысы жылдары 35 қарағандылық социалистік еңбек ері атағын иеленіп, қалаға еңбек қызыл ордені берілді. Айнұр Абдиева, Сайлау Илков, Қарағанды, Хабар 24.